Ал Алматыда Құрлық әскерлері әскери институтынан шу шықты. Білім ордасында биыл бітіруі тиіс курсанттың жақындары ұлдарының оқудан шеттетіліп жатқанын айтып ашынып отыр. Өйткені денсаулығы сыр берген курсант Әлібек Қабықбаевқа дер кезінде дәрігерлік көмек көрсетілмеген көрінеді. Әлібектің жақындарының айтуынша, ол 2011 жылы маусым айында ауырып, әскери институттың санитарлық бөліміне түседі. Бүйрегінде тас бар деген диагноз қойған дәрігерлер курсантты шағын медмекемеде 10 күнде емдеп Астанадағы госпитальге жіберген. Алайда шұғыл көмек көрсетілуі тиіс науқасқа ота жасауға ондағы халаттылар да асықпаған көрінеді. Санчаста жатыпты, госпитальда жатыпты Астанада. Баланың тас тұрған жері ірің деп, экстренный болып барған баланы бір ай жатқызып қойыпты. Сөйтіп олар bir ay boyu bir tal tabletkamen balan ustap oturganda, biraq özleri Astana qalasının nömer 2-nji klinikalıq emxanasına portalga qoyup koygan. Дәрігерлердің жайбасарлығынан бір емес бірнеше ота жасатуға мәжбүр болған курсант Әлібек Қабықбаевтың ата-анасына да жылдам хабар жіберілмепті. Екі отадан кейін ғана әскери мекеме ұлдарының ауруханада жатқанын айтқан. Қараусыз қалғандықтан қазіргідей мүшкіл күйге түстім дейді Әлібектің өзі. Тасталған тесік наоборот кеңейіп, іріңдеген. Іріңдеді, сөйтіп ол іріңді тазалау үшін тағы да операция жасалды. 40 күн жұмыс істемей тұрған бүйректің артына ісік пайда болды. Ол ісікті аламыз деп 3-ші рет операция жасалды ма? Сөйтіп 5 мәрте операция үстеліне жатып шыққан курсантқа жақында ғана институт басшылығы оқуын өз қатарластарымен бітіре алмайтынын естірткен. Алайда Әлібектің жақындары институт басшысының өзі оқудан қиындық болмайтынын айтып уәде берген, бірақ генералмен 2-ші мәрте кездесе алмай жүрміз дейді. Денсаулығына байланысты 3 семестр бойы оқуын оқи алмады. Сол себепті біз оған диплом бере алмаймыз. Өйткені мұндай әрекет заңға қайшы. Әскери дәрігерлердің арнайы рұқсатынсыз біз сабаққа да оны жібере алмаймыз. Алайда институт басшылығының бұл жауабы жауынгердің жақындарын жұбатып отырған жоқ. Генералмен жүздесе алмағандар енді шағымдарын айтып, әскери сотқа жүгінбек. Ал бүгін ертең курсантқа тағы да ота жасалмақ. Яғни 6-шы мәрте ота жасайтын ақ халаттылар курсанттың ішегінен стендті алып тастамақ. Ирина Савичанқызы, Данияр Сүпов, Информбюро 31-ші арна, Алматыдан.